Егер де 800 элиталық футболшылар мен олардың бапкерлері бір шатырдың астында өмір сүрсе не болар еді? Ойыншылар сыпайылық дегенді ұмытса және өздерінің шынайы келбетін танытса. Бұл чемпиондар шоуы. Дортмундта жаңашылдықты сүйеміз. Бұйырып тұрған нәрсені құрту үшін барлығын жасаймыз. Златанға Тед Лассоның жаңа маусымы қатты ұнады. Әсіресе Зава. Ол сөзсіз оқиғаның нағыз басты кейіпкері. Кейде өмір тым шиеленісті. Уақыт тоқтап қап, жай ғана Call of Duty ойнағың келеді. Жақын достарыңмен. Pineapple астыңғы сызық сос, Kif Blaster 420 және Anon 67024318. Ей, Тод, келесі жылы Челсидің Чемпиондар лигасында ойнамайтын жайлы не дейсің? Ақшасын төлеу керек онда. Чекті кімге жазайын? Рияд, Сауд Арабиясы. Несі бар, шындықты айтайын. Еш нәрсеге өкінбеймін. Рас па, Марсело? Біздің жан досты қол алысымыз есіңде ме? Ей, әрі ойнаш, Лео. Үнемі кештің быт-шытын шығарасың. Керемет қалыптамын, жап-жаспын. Неге сұрадың? О, е, нағыз керегі осы. Ха? Неймар, сенің осындай екеніңе сене алар емеспін. Сондай керемет. Кірсеңші, бәрін көрсетем. Міне, ақша басып шығаратын жер осы. Бұл достарым, егер біреуді твиттерде талағың келсе, түсіндің ғой. Мынау мәңгі өмір сүруге арналған криогендік камера. Ал мынаған назар аудармай ақ қой. Саудиялықтар Ньюкаслды ерекше етуге тырысып жүр. Неге бұл жер қаңырап тұр? Тірі жан жоқ сияқты құдды бір. Келеді олар. Маған сене бер. Жақында бұл жер супер жұлдыздарға толмақ. Мына жігіт сияқты. Танисың ғой оны. Есіміңді қайталашы. Давид Оспина. Давид Оспина. Әлем чемпионатындағы жарақатым мынаған қарағанда ауырлау болды, бауырым. Протеинді шайдан тағы ішесің бе? Жоқ, рахмет. Сен қалай көңіл көтергенді ұнатасың? Білмеймін, футбол шығар. Иә, дәл өзі. Мен де тура солай. Туған күнің қашан? 5 ақпан. Қойшына, әкеңнің аяқтары. Мен де ақпанның 5-інде туылдым. Йо, тамаша. Туған күндеріміз ортақ екен. Жоқ, сен ғой мен туылған күні туылған. Жұлдызың қандай? Су құйғыш. Мен де ғой. 3 санағанда айтшы. Өзіңнің ең үздік формаң сәтінде қандай шаш үлгіде болдың? 1, 2, 3. Боялған ұштар. Ешқашанда ортақ дүниелеріміз көп деп ойламаппын. Шақырғаныңа рахмет. Тоқташ, не дейсің? Сен маған 2 күн бұрын хабарластың. Мында ақша таратып жатыр, кел дегенді айтқансың. Не айтып кеттің? Саған ешқашан хабарласпаған. Алло, бұл Карим Зедрим бе екен? Зедрим тыңдап тұр. Дрим, бұл Роналдо. Қоңырау шала бермеш. Сауд Арабиясына сенімен көңіл көтеру үшін емес, ақша үшін бара жатырмын. О, алтын допты тапсыру салтанатына келмегенім үшін біреу-міреу ренжіп жатқан тәрізді. Даусыңа не болған? Акцент қой. Французша. Не? Акцент? Не айтып тұрғаныңды түсінбедім. Бәрі менімен дөрекі сөйлеседі. Шыдай алмай, басқа сұрақ қоймаңдар. Е, бірінші таймды жеңген шығарсың, Карим. Бірақ матчты жеңетін менмін. Мистер Киллиан, сэр, жоспарыңыз сәтті өтіп жатыр. Олар ұшаққа отыр. Е, көп ұзамай егде ойыншылар суда ерігендей жоқ болады. Және футболда жаңа әлемдік тәртіп орнайды. Аңыздар бақталастығы толықтай жаңарады. Man.